Қарағандыдағы көмір бассейндер енді соңғы шетелдік технологиямен газ өндірмек. Қазақстандағы ірі газ акционерлік қоғамы бүгін америкалық компаниямен меморандумға қол қойды. Жоба жүзеге асса, солтүстік Қазақстанды толығымен газбен қамтуға мүмкіндік туады. Дәл осы тәсілмен ақыш көмір қабатынан жылына 36 миллиард куб газ алуда. Ғалымдар мен геологтар Қазақстанда мұндай газдың жалпы қоры 8 триллион текше метрге жуық деп бағалап отыр. Оның ішінде орталық Қазақстандағы қоры 1800 метрге дейінгі тереңдікте 1,1 триллион текше метрден 4 триллион текше метрге дейін жететінін айтқан. Сондықтан Қарағанды көмір бассейні ғана емес, көмір метанның қайнар көзі.